Быйыл бірінші рет түркітілдес елдер Рамазан айын бір күнде бастады. Қасиетті ораза 30 күнге жалғасады. Жалпы ораза ұстайтын адам нені ескеру керек? Қалай тамақтанған жөн? Әріптесім Асылбек Данияр тақырыпты тарқатады. Бүгін Рамазанның бірінші күні. Құлшылықтың бұл түрі 30 күнге жалғасады. 5 сәуірден 6 сәуірге қараған түні қадір түні. Ораза ұстау мұсылмандарға парыз. Дегенмен ауыз бекітуге шамасы келмейтіндер ораза ұстаудан босатылған. Олар созылмалы ауруға шалдыққандар, егде жастағылар, балиғат жасына толмағандар және психологиялық ауытқуы бар адамдар. Тиісінше бұл тізімдегі жандар фидия садақасын беру керек. Бір күндік құны 3400 теңге. Ал жүкті әйелдер, емізулі баласы бар аналар, сапарда жүргендер, сырқаттан қалғандар оразаны кейінге қалдыруға болады. Уақыт белдеуінің өзгеруі ораза ұстауға еш кедергі келтірмейді және алдыңғы Рамазан айынан аса қатты уақыт айырмашылығы жоқ дейді бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы. Сондай-ақ ұлттық арнаға берген сұхбатында бірінші рет ауыз бекітетін адамдар нені ескеру керектігі бойынша кеңес айтты. Кез келген алғаш ұстайтын кісілерге тағы да айтарымыз, ас жеген кезде де адамның денсаулығына пайдалы астарды жесе. Сәресін ішу, жақсы тамақ жеу денсаулыққа жаңа зиян тимейтін адамға күш беретін сәресінде кешке ауыз ашқан уақытта да қатты тойып кетпей, сол ағзаға зиян келтірмейтіндей дәрежеде тамақ жеу. Нутрициолог маманның айтуынша, оразада дұрыс тамақтану арқылы кез келген дерттің алдын алуға және жеңіп шығуға болады. Адам ашқан кезде ағзадағы жасуша жаңарады, холестерин мен қант деңгейі төмендейді деді. Бұдан бөлек сәресінде тамақтану маңызды екенін айтты. Ал ауызашарда жеңіл тағам тұтынуға кеңес берді. Сәресінде болу керек, ол міндетті түрде май, пайдалы майлар. Оған біз сары майды жатқызуымызға болады, қолдың қаймағы, құйрық майды жатқызуға болады. Екінші көмір сулар, яғни ботқа жасауға болады. Ақуыз дейміз, ет өнімдері, немесе жұмыртқаны да осы ақуызға жатқыза аламыз. Яғни біздің сәресі осындай тойымды болу керек. Ең бірінші ауызды сумен ашуымыз керек. Одан кейін сорпа тағамдарын ішсек болады. Мүфтият өкілдері мейірімділік пен ізгілік, сабырлық пен кешірім айында азаматтарды барынша игі істерге ат салысуға шақырды. Сонымен бірге саудагерлерге арақ шарап сатуды бір айға доғара тұруға ұсыныс жасады. Ал әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасына мүмкіндігінше жеңілдік жасауға үндеді. Бұдан бөлек Рамазан айында зекет қоры бірқатар қайырымдылық шарасын ұйымдастыратынын жеткізді. Пітір садақасының мөлшері адам басына 640 теңге. Асылбек Данияр, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.